Мемлекеттік сатып алу туралы заңды бұзған мердігер компанияның басшысына қатысты өзге де компаниялар мен оның туыстары, құрылтайшылары түгел қара тізімге енуі керек. Бұл туралы мәжілістің көшпелі отырысында Анас Баққожаев айтты. Ол мемлекеттік сатып алу бойынша заңға енгізілген түзетулер қатарына осындай норма ұсынып отырғанын жеткізді. Жиында жауапты ведомство өкілдері мен депутаттар және мамандар заңды жан-жақты талқыға салды. Мемлекет пен мердігер арасындағы мәселелерді заңмен нақтылау, сондай-ақ қаржыны жұмсау бойынша үнемшілдіктің өзектілігі айтылды. Қандай бағалар бар? Тауарлардың қандай түрлері бар? Осының барлығы бізде ақпарат ретінде жинақталды. Цифрлендіру дәуірі келді. Осының барлығының негізінде адам емес, оны жасанды интеллект отырып бағасын белгілеу керек. Сонда ғана біз шын мәнінде үнемді, жақсы тиімді баға ғана орнықтыра аламыз.